Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қаламызда көшенің қақ ортасында 80 жастағы қария қайтыс болды. Куәгерлердің сөзінше көктайғақтан зейнеткердің аяғы тайып жерге құлаған. Еліміз бойынша Қарағанды облысының білім беру саласы жемқорлық көрсеткіші бойынша екінші орында тұр. Кезекті әдеп жөніндегі кеңес отырысында осы ақпарат мәлім болды. Қарағанды электроника бойынша облыстық олимпиаданың екінші кезеңі басталды. Бұл шараға аймағымыздың әр түкпіріне жиналған 50 оқушы қатысты. Қаламызда көшенің қақ ортасында 80 жастағы қария қайтыс болды. Куәгерлердің сөзінше көктайғақтан зейнеткердің аяғы тайып жерге құлаған. Бастан қатты зақым алған әйел сол жерде есіне келмей жан тапсырды. Ал қаланың коммуналдық қызметкерлері күні кеше ғана айнадай жарқыраған мұздың үстіне осы оқиғадан кейін іле-шала құм сеуіп тазалап қойған. Ирина Маховикова 80 жастағы қарияның жерде ес-түссіз жатқанын көрген алғашқы куәгерлердің бірі. Жедел жәрдемді 20 минут бойы күткендерін айтқан бойжеткен тұрғындармен бірге зейнеткерді құтқаруға тырысқанмен әйел тілге келмей жан тапсырыпты. Тұрғындар әйелдің өмірін сақтап қалуға барынша тырысты, жүрегіне массаж да жасады, бірақ жарты сағаттан кейін қария көз жұмды. Негізі көктайғақтан құлап қалды деп ойлаймыз, өйткені кеше мына жер мұз болып тұрған. Бірақ кісі өлімі болған көшеде күні кеше ғана айнадай жалтыраған көктайға қазір жоқ. Өйткені жолдар тазыланып, мұздың үстіне құм себіліпті. Дегенмен тұрғындар жұмыстардың қайғылы оқиғадан кейін ғана жасалғанын айтып отыр. Ал бұған дейін сөздерінше қаланың коммуналдық қызметкерлері бұнда бой көрсетпеген екен. Құмды мен көргім жоқ, мен бүгін ғана көріп тұрмын ана. Өйткені мына жерде құм болған емес. Где снег выпал, чтобы здесь не ходить вот так потихоньку, чтобы не упасть. Всегда гололед. Қарағанды қаласындағы 280 көшенің тазалығына жауапты коммуналдық қызметкерлері табиғаттың тосын мінезімен күресуден көз ашпай отырмыз деп ақталды. Өйткені бірде қар еріп, бірде аяз көтерілетін күндері жұмысымыз одан әрі күшейеді дейді. Ал шу шыққан көшенің жолы осыдан бір апта бұрын тазыландымыз. Көктайғақтың басталғаны осы 2-3 күн болды. Мынау түске дейін аяз болып тұрады, түске қарай жаңағы аязға айтаттағы таңертең міне бір сағаттың ішінде көктайғақ қатып тұрған жердің өзі көктайғақ болып кетеді. Ал әйелдің қандай жағдайда қайтыс болғанын қазір дәрігерлер де дөп басып айта алмайды. Өйткені оқиға орнына жеткен уақытта ақ халаттылар қарияның жүрегінің тоқтап қалғанын анықтаған. Енді өлімнің себебін сараптама анықтамақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин. Бірінші Қарағанды телеарнасы. Еліміз бойынша Қарағанды облысының білім беру саласы жемқорлық көрсеткіші бойынша екінші орында тұр. Кезекті әдеп жөніндегі кеңес отырысында осы ақпарат мәлім болды. Сондай-ақ ұйым төрағасы әдеп жөніндегі кеңесінің негізгі міндеттеріне тоқтала келе, мемлекеттік қызмет саласындағы бақылау басқармасының бір жылда атқарған жұмыстарының қорытындысын тыңдады. Бұдан өзге отырыста қалалық жолаушылар көлік және автомобиль жолдары бөлімінің басшысына қатысты тәртіптік іс те қаралды. Әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысында 5 мәселе қаралды. Алғашқы 2 мәселеде үстеме жұмысқа жұмылдыру бойынша жүргізілген талдау қорытындысы тыңдалды. Сауалнама нәтижесі бойынша 1175 мемлекеттік қызметші қызметтен тыс уақытта жұмысқа жұмылдырғаны анықталды. Осыған байланысты кеңес төрағасы қосымша демалыс немесе ақшалай сыйақы беру жағын қарастыруды сұрады. Ал келесі мәселе 2017 жылдың есебі бойынша Қарағанды облысының жергілікті атқарушы орган жүргізілген сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг жұмыстарын қорытындылады. Белгілі болғандай, оңтүстік Қазақстаннан кейін Қарағанды облысының білім беру жемқорлық көрсеткіші бойынша екінші орында тұр. Пара беру фактілерінің әсіресе мектептер мен балабақшаларда жиі кездесетіні мәлім болды. Осыған байланысты Теміртау мен Қаражал қалаларының білім беру бөлімінің басшылары сотталғанын да айта кеткен жөн. 2017 жылдың қорытындысы бойынша жүргізілген сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторингтің нәтижесі жергілікті атқарушы органдардың арасында білім беру саласының сыбайлас жемқорлық көріністеріне бейім екендігін көрсетеді. Бұл салада облысымыздың мектеп және балабақша директорлары мен Теміртау және Қаражал қалаларының білім беру бөлімдерінің басшылары жемқорлық үшін сотталғанын айтып
өткен жөн. Жоғарыда аталған фактілердің барлығы әкімдіктердің сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға бағытталған жұмыстарының сапасыз, жеке жауапкершіліктің төмендігін және аталмыш салада тиісті бақылаудың болмауын байқатады. Сондай-ақ Теміртау қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Низами Гаджиев автокөлік белдігін тақпаған үшін жауапқа тартылған. Лауазымды тұлғаны павлодарлық полицейлер байқап тоқтатқан көрінеді. Осы іске қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл тағайындалған. Мемлекет қызметкері өз кінәсін мойындады. Ал әдеп кеңесі мүшелері ақылдаса келе жазаның ең жеңіл түрін қолданып, бөлім басшысына сөгіс жариялады. Дегенмен олардың пікірінше мемлекеттік қызметші қоғам тарапынан жағымсыз көзқарас тудырмауы керек. Тәртіпті бұзбау керек, тіпті ұсақ түйек тәртіп бұзушылық болса да. Мысалы, сіз автокөлік белдігін тақпағаныңыз үшін әкімшілік жазалдыңыз. Оған қоса тәртіптік кеңесте ісіңіз қарастырылып жатыр. Көрдіңіз ғой, бір кішкене ғана тәртіп бұзушылық үлкен мәселеге алып келді. Сол себепті де өз ісіне мұқият болу керек. Кеңес төрағасы сондай-ақ әлеуметтік желілерде оқырмандардың түрлі наразылығын тудырып жатқан мемлекеттік қызметкерлердің дөрекілігі және суреттер жөніндегі мысалдарды келтіре отырып, бүгінде мемлекеттік қызметкерлерге деген халықтың талабы күшейгенін ескертті. Ал әдеп жөніндегі уәкілдерге өздеріне жүктелген функцияларды тиісті деңгейде жүргізу ұсынылды. Айжарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Президенттің әлеуметтік бес бастамасындағы білім беру сапасын арттыру мәселесін қарағандылық жоғарғы оқу орындарда қолдайды. Елбасының үндеуінде айтылғандай студенттерге қосымша бөлінетін 20 000 гранттың жартысы гуманитарлық мамандықтарға берілмек. Сондай-ақ жатақханалардың жағдайын жақсарту және студенттерді жатақханамен қамту мәселесін толықтай шешу жұмысы да жолға қойылды. Қарағанды мемлекеттік университетінің оқытушылары бұл жоба ғылым білімнің дамуына серпін беретінін айтуда. Елбасының бес әлеуметтік бастамасын бірі қосымша 20 000 мемлекеттік оқу грантын бөлу. Бұл білім сапасын көтеріп, жастар үшін жоғарғы білімнің қол жетімділігін арттырады. Қарағанды мемлекеттік университетінің тәрбие жұмысы жөніндегі проректор Абай Қобыландыұлын айтуынша, білім гранттарының артуы жоғарғы білім аламын деген жастарға зор мүмкіндік және бұл болашаққа жұмсалатын тиімді инвестиция. Қосымша білім грантының бөлінгені болашақ талапкерлер үшін жақсы жаңалық. Мемлекеттің ақша бөлгені жастардың әрі қарай жақсы оқуға және қоғамдық жұмыстарға белсене атсалысына септігін тигізеді. Бұл дегеніміз гранттан айырылып қалмаудың бірден бір себебі. Гранттың бөлінгені аймақ үшін, жалпы еліміз үшін өте тиімді. Неге десеңіз, жаңа мамандарды даярлауға мүмкіндік береді. Ертең жастарымыз шетелге оқуға кетпей өзіміздің Қазақстанымызда қалады. Бұл болашақ талапкерлерге қосымша мүмкіндік деуге болады. Ал жатақхана салу үшін мемлекет тарапынан 10 жыл ішінде 118 миллиард теңге қаржы бөлінеді. Бұл туралы білім және ғылым министрлігінде хабарлады. Ал қосымша білім гранттарының артуы болса, жоғарғы оқу орындарына түсе алмай жүрген жастардың мәселесін шешіп, білікті кадр дайындауға мүмкіндік береді. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ал Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы алтын сапа сыйлығы үшін және Қазақстанның үздік тауары республикалық көрме конкурсына өтінім қабылдауды бастады. Биылғы байқау соңғы өзгертулерге сай өтеді. Онда шағын, орта және ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 4 аталым бойынша сыйлық табысталады. Бұл жөнінде өңірлік коммуникациялар алаңында өткен баспасөз конференциясында мәлім болды. Алтын сапа байқауына заңды тұлғалар да жеке кәсіпкерлер де қатысады. Биыл өтетін конкурстың ұйымдастырылуында бірқатар өзгерістер бар. Жаңадан ауыл шаруашылығы мен тағам өнімдерінің өндірісі саласына арналған 4-ші аталым енгізілді. Сондай-ақ үздік индустриялық жоба және үздік инновациялық жоба арнайы сыйлығы бекітілді.
Ауыл шаруашылығы өнімі мен қайта өндейтін тағам өнеркәсібі заңды тұлғалар бірлестіктерін бір-бірден енгізді. Сонымен қатар байқауға қатысу үшін кәсіп орындарды ынталандыру шарасы алтын сапа сыйлығын лауреаттарына 1 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйақы беріледі. Бұл сыйақы халықаралық байқауға қатысуға ынталандырады. Алтын сапа сыйлығы шағын, орта және ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 4 аталым бойынша табысталады. Олар өндірістік мақсаттағы үздік кәсіпорын, халыққа арналған тауар шығаратын үздік кәсіпорын, қызмет көрсететін үздік кәсіпорын және азық-түлік тауарлары немесе ауыл шаруашылығы өнімін шығаратын үздік кәсіпорын. Осыған сәйкес байқауда 4 кезеңнен тұрады. Онда білікті сарапшылардың кәсіпорындарды бақылау қарастырылған, яғни арнайы комиссия жолдама алған мекемені барып тексереді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы жұмысшы орган ретінде үздіктерді іріктеудің ашықтығы мен бағалануында кәсібилік пен жауапкершілікті арттыру үшін білікті де танымал адамдардың қатарынан сарапшылардың электронды реестрін енгізетін болады. Сондай-ақ кәсіпкерлер палатасының директоры Ернар Дауылылы Қазақстанның үздік тауары республикалық көрме байқауының өткізілу тәртібіне де тоқталып өтті. Көрме байқауының қосымша кезеңі қоғамдық онлайн дауыс беру енгізілді. Жоғарыда көрсетіліп кеткен аталымдар бойынша онлайн дауыс беруге қатысатын 27 финалист анықталады. Мемлекеттік қатысу үлесі 50%-дан асатын ұйымдар, сондай-ақ өздеріне қатысты белгіленген тәртіппен 16 және банкроттық рәсімдерін жүзеге асыру туралы шешімдер қабылданған ұйымдар байқауға қатыса алмайды. Алтын сапа өңірлік сайысқа қатысуға ниет білдірген тұлғалар 20 маусымға дейін өтінім тапсыруы тиіс. Ал Қазақстанның үздік тауары аймақтық конкурс көрмесі 30 маусым Қарағанды қаласының орталық саябағында өтеді. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда электроника бойынша облыстық олимпиаданың екінші кезеңі басталды. Бұл шараға аймағымыздың әр өңірінен жиналған 50 оқушы қатысты. Евгений Арсанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде ұйымдастырылған бұл олимпиада осымен 16-шы мәрте өткізіліп отыр. Цифрлық Қазақстан бағдарламасының енгізілуіне байланысты техникалық салалық мамандарға деген сұраныс жыл санап артып келеді. Бұған елбасының айтқан бастамалардың бірі дәлел болады. Биылғы оқу жылында қосымша бөлінген 20 мың білім грантының 11 мыңы техникалық мамандықтарға берілген. Ақпараттық коммуникациялық технологиялардағы ең танымал мамандықтардың бірі радиотехника, электроника және телекоммуникация. Жоғарғы оқу орындарының оқытушылары жасөспірімдерге техникалық мамандықтарға, электроникаға деген қызығушылықтарын мектеп кезінен ояту керек дейді. Осыған байланысты 2002 жылдан бастап радиофизика және электроника кафедрасының базасында жоғарғы сынып оқушыларының арасында электроника бойынша аймақтық олимпиада өткізіліп келеді. Осы бүгінгі өткізіліп жатқан аймақтық электроника пәні бойынша олимпиадаға бірінші турға 200-ден астам оқытушы қатысты. Оның ішінде екінші турға 20-ден астам оқытушыны өткіздік. Енді аймаққа келетін болсақ, ол ең бастапқы Жезқазған қаласы, Балқаш қаласы, және де осы Теміртау қаласы, Қарағанды қаласы, Ботақара кенті, Жаңаарқа ауданы, Ақтоғай кентінен оқытушылар қатысты. Өсіп келе жатқан жас ұрпақтың электроникаға деген қызығушылықтары жыл санап артып келеді. Бұған дәлел биылғы олимпиадаға қатысқан оқушылардың саны. Бұл байқаудың талаптары да жеңіл емес. Себебі оқушылар алдымен онлайн тестілеу арқылы таңдалынып алынады. Содан кейін теория және практика түрінде білімдерін көрсетеді. Радиофизика және электроника кафедрасының меңгерушісі олимпиадаға қатысып жатқан жастардың оқу деңгейі өте жоғары дейді. Тәжірибе ретінде біз оларға арнайы электроникалық құралдар, схемалар дайындадық. Олар сол схеманы жинап, бізге оның жұмыс істеу принциптарын көрсету керек. Енді қазіргі кезде біздің цифрлық Қазақстан бағдарламасын ұсыну және де осы біздің мемлекетіміздегі IT технологияның дамуы осы электроника пәні бойынша негізі үлкен бір талпыныс беріп тұр. Яғни бізде қатысушылардың саны жыл сайын артып барады. Қазіргі уақытта университеттің физикалық, техникалық факультеті мен Дарын республикалық ғылыми практикалық орталығы арасында байқаудың ауқымын кеңейту бойынша келіссөздер жүргізіліп жатыр. Биылғы жылдың қараша айында қарағандылық оқушылар өз білімдерін республикалық олимпиадада шыңдауы мүмкін. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал шахарымыздағы көп салалы гуманитарлы техникалық колледжде Наурыз мерекесіне арналған концерт өтті. Көктемнің басты мерекесін тойлауға арналған салтанатты шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Бұл кешке аталған білім ордасының ұстаздары, студенттері және бұрын бітіріп кеткен түлектері де атсалысып, өз өнерлерін көрермен назарына ұсынды. Көп салалы гуманитарлық техникалық колледжіндегі мерекелік кеш осындай әуездәммен басталды. Бұл концертте мың бір алған қыздар әртүрлі ұлттың билерін билесе, ұлдар қауымы Наурыз туралы қойылым көрсетті. Ал аталған білім ордасының бітіріп кеткен түлектері де шараға атсалысып өз өнерлерін көрсетті. Бұдан бөлек бұл концертте өнер мектебінің оқушылары да өз өнерлерімен дүйім жұртты қуанышқа бөледі. Наурыз мерекесіне арналған салтанатты кеш рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асырылып отыр. Ұйымдастырушылардың сөзінше осындай мерекелік бағдарламалар жас буынды отан сүйгіштікке рухты патриотты азамат болуға тәрбиелейді. Бүгінгі шараны экономикалық гуманитарлық және әлеуметтік пәндер және де өзіміз жұмыс істейтін қазақ тілі мамандығының ұйымдастыруымен өтіп жатқан іс-шара. Әдеби сазды кеш Наурыз көктем деп аталады. Ең біріншіден мамандықтың студенттері, қазақ тілі мамандығының студенттері және өзіміздің мамандықтың бітірген түлектеріміз, студенттеріміз және де осы колледждің басқа мамандығы оқитын студенттермен келген қонақтарымыз бар. Концерттік бағдарлама арасында келген қонақтарға және ұстаздарға арнап дастархан жайылып, барлығы мерекенің басты тағамы Наурыз көжеден дәм татты. Бұл білім ордасында бұдан бөлек әртүрлі мерекелік спорттық шаралар жиі өткізіліп тұрады екен. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.